Саламатсыздар ма? Қатты денелерді зерттеудегі спектроскопиялық әдістер пәні бойынша номер 15-ші дәріс тақырыбы спектроскопиялық өлшеу әдістері. Келесі сабақта біз қарастыратынымыз, өткен сабақта біз бірінші сұрағын қарастырдық, келесі енді екі сұрақ қарастырамыз. Бұл ядролық магниттік резонанс, электрондық парамагниттік резонанс. Завойский Евгений Константинович. Алдарыңызда көріп отырған. Осы кісі. Міне осы әдістерді қарастырған. 1941 жылы ядролық магниттік резонанстың сигналын алғаш тіркеген уақыты. Және 1944 жылы электрондық парамагниттік резонанстың ашылуы. Осының бәріне Завойский Евгений Константиновичпен байланыс. Енді қарастырыңыз, осы тақырыптар бойынша қарастырайық. Нобель сыйлығының лауреаттары. Алдарыңызда міне сыйлығының лауреаттары алтын тілінде жазылған фамилиялары. Бұның бәрі американдық. Қандай тақырыпта қарастырған? Атом ядроларының магниті қасиеттерін жазуға резонанстық әдіс үшін алынған. Ядролық магниттік прецессиясының өлшеудің жаңа әдісі жасау және онымен байланысты кейін ашулары үшін. Жоғары шешімді ядролық магниттік резонанс спектроскопиясы ЯМР деп қысқартып айтамыз. Әдіснамасын дамытуға қосқан үлесі үшін. Ертіндідегі биологиялық макромолекулалардың үш өлшемді құрылымының зерттеу үшін ядролық магниттік резонанс спектроскопия әдістерін дамыту үшін және биообъектілерді визуализациялау саласында ашқаны үшін. Әр жаңағы айтып кеткеннің қасында міне өздерінің ғылымдары міне жазылып тұр қастарында. Осылар, осы жаңа ғалымдар Нобель сыйлығының лауреаттарында алдарыңызда тұрған сала бойынша. Ал енді ядролық магниттік резонанс дегенімізден қалай түсінеміз? Ол қатты, сұйық және газ тәріздес денелерде радио жиілік диапазондағы электромагниттік энергияның резонанстық жұтылуын айтады. Мұндай резонанстық жұтылу құбылысы сыртқы магнит өрісіне орналасқан зат ядроларының магнетизміне байланысты пайда болады. Бұл құбылыстың резонанстық сипаты қозғалыс мөлшерінің моменті мен магниттік моменті бар ядролардың қасиетіне сәйкес анықталады. Мұндай ядроның сыртқы магнит өрісі мен H0 әсерлесу меншікті, яғни прецессия жиілігінің омега-0. Анықтайды. Онда омега-0 тең болады гамма H0. Мұнада гамма дегеніміз гиромагниттік қатынас. Яғни ядроның магниттік моментінің оның қозғалыс мөлшері моментіне қатынасы. Тәжірибеден негізіне осы меншікті жиеліктің мәні анықталады. Көптеген ядролар үшін бұл жиелік 1 мен 10 мегагерц аралығында жатады. Сыртқы магнит өрісі болмаған кезде ядролардың магниттелушілігі әлсіз болады. Электрондық парамагнетизмінен 106-108 есе кем. Резонанстық жиеліктегі радио жиеліктік өрісі ядролардың айналу бағытын өзгертеді. Яғни ядролық магниттелушіліктің процесс қозғалысын тудырады. Бұл қозғалыс зерттелмекші затты қоршаған индуктивтілік орамада пайда болатын индукциялық EIK арқылы анықталады. ЯМР ядролық магниттік моменттің өлшеуге, заттың магниттік құрылымын зерттеуге, химиялық анализде тағы да басқа кеңінен пайдаланылады.
Ямайр құбылысын алғаш рет 1946 жылы американдық физиктер Блох пен Перселл байқаған. Ямайр спектрлері деп сыңыру интенсивтілігінің магнит өрісінің кернеулігіне немесе жиілігін тәуелділігіне айтады. Яғни, Ямайр тұрақты магнит өрісінде тұрған заттардың электромагниттік толқындарын резонансты түрде сыңыруге негізделген. Мұндағы сыңыру ядролық магнетизм арқылы жүреді. Ядролық магнетизм атом ядроларының құрамына кіретін протон мен нейтронның спиндерімен сипатталатын результирлерген спин арқылы және ядроға 10 зарядты тарату немесе орналастыру қасиеттері арқылы анықталады. Егер ядроның протон мен нейтронның спині жұптасқан болса, онда результирленген спин болмайды. Және ядролық спиннен кванттық саны 0-ге тең болады. Егер протон мен нейтрон спиндері жартылай компенсацияланған болып, G2-1-ге тең болса, онда ядро зарядтың сфералық таралу түрін сақтайды. G2-1 тең болып, жұптаспаған спиннің болуы ядролық магнит моментін тудырады. Спинде жүйеге электромагнит өрісімен әсер еткенде спин деңгейлерінің арасында ауысулар басталады. Егер H ню тең болады дельта E, бұл тең болады G бетта B. G бетта B дегеніміз. Мұндағы фактор ядролық магнитон, протонның магнит моменті немесе, индукциясы тұрақты магнит өрісі болса, жиелік электромагнит сәуленің кванттарының резонанстық жұтуы немесе шығаруы байқалады. Алдарыңыздағы мына формула көрсетілген. Бұл H ню тең болады дельта E, бұл тең болады GN бетта NB. Бұл теңдік Ямайр шарты деп аталады. Блох ұсынған Ямайрдың классикалық моделінде магнит өрісінің векторына бұрышты бағытталған магнит моментіне әсер ететін күштердің моменті магнит моментінің өріс бағытының айналысында прецессия туғызатыны көрсетілген. Бұл жағдайда магнит моментінің векторы екі компонентамен бейнеленеді. Біріншісі тұрақты магнит өрісі бойымен, бойлы компонента деп аталады. Және екіншісі оған перпендикуляр, көлденең компонента. Екеуі де релаксацияға жатады. Ямайрдың кемшілігі мен артықшылығы. Артықшылығы бұл реконструкциясыз көп жоспарлы бейне алуда. Иондаушы сәуле қолданылмайды. Бейне тікелей алуға мүмкіндік береді. Кемшілігі болын, бейнені алу ұзақ уақыт алады. Және екіншісі аппараттың қымбат тұруы. Кемшілігі осы. Қолдану саласы Ямайрдың. Бұл органикалық және биорганикалық қосылыстардың құрылысы мен қасиетін зерттеу. Молекулалардың динамикалық қасиеттерін зерттеу. Таумерия, изомерия деп айталады. Процесстерді зерттеу, кинетика, термодинамика, титрлеу процесін. Биомакромолекулалардың құрылысын анықтауда. Бұған жатады ақуыз лиганды әрекеттесуін зерттеу, биологиялық активті қосылыстардың Ямайр скринингі. Және бұған тағы жататын биологиялық сұйықтардың құрылымының мониторингі, то есть бета-бономика деп атайды. Тірі және өлі табиғат объектінің визуалдау, то есть Ямайр топография деп аталады.
тірі ағзада өтетін процесстердің мониторингі және мидың функционалды активтілігін зерттеу. Және ямайырды негізінде қолданады, медицинада қолданады деп түсінде болады. Ямайыр томографы сканері міне осындай түрде болады. Қазіргі заманғы приборлар топ модельдер деп аталады, міне қараңыздар. Мынау әртүрлі жаңағы нелерде шыққан, Германия, США, Японияда шыққан магнит спектрометр деп айтады. Бұлар жаңағы ямайыр әдісі өшелерде өтеді. Магниттік резонансты томография, ядролық магнит резонанс атты физикалық құбылысты қолданып, адамның ішкі мүшелерін зерттеудің томографиялық әдісі деп әдісі болып табылады жаңа айтып кеткен. Ямайыр томография біраз уақыт өмір сүрген, Чернобылдағы авариядан кейін адамдарды радиофобияның дамуына байланысты 1986 жылы ол МРТ деген атқа өзгертілді. Жаңа атауда оның әдістің ядролық деген табиғаты жоғалды. Бұл оның ешқандай қиындықсыз күнделікті медициналық практикада кейін қолдануына мүмкіндік тудырады, бірақ оның алғашқы атауы де қолданылады. Магнеттік резонанс, ядролық резонанс деп отырғанымыз, ямайыр немесе ямайыр томография, бірақ қазір көбіне МРТ деп аталды, оны өздеріңіз естіп отырсыздар. Қазіргі томографияның алғашқы бастамасы 1917 жылы деп отыр, австриялық математик Радон интегралдық түрлендіруді өзгерту әдісін ұсынудан басталады. Сонан соң ғалымның атымен аталады Радон түрлендіруі деп. Бірақ Радонның еңбегі сол уақытта зерттеушілердің назарына түспей ұмытылып қалады. 1963 жылы американ физигі Кормак қайтадан Радонның әдісінен басқалай томографиялық қалпына келтіру мәселесін шешеді. Ал 1969 жылы ағылшын инженері физик Хаунсфилд Эми сканер жасап шығарады, бірінші компьютерлік томограф. Оны клиникалық зерттеу 72 жылы өтті. Сонымен 2003 жылы магниттік резонансты томография әдісін тапқандар үшін физиология мен медицина саласы бойынша Питер Мэнсфилд пен Пол Лоттербургке Нобель сыйлығы берілді. Жаңа бастапқа атап көрсетіп кеткеннің ішінде осы адамдар бар. Сонымен ямайыр дегенімізде қорытындылап айтсақ, ядролық магниттік резонанс әдісі дегеніміз ол сыртқы магнит өрісінің магнит моменттері бар, яғни нөлдік емес спиндері бар ядролармен өзара әсерлесуіне негізделген. Осыны балдар естеріңізге сақтап қойыңыздар. Келесі енді электронды парамагниттік резонанс әдісін қарастырайық. Бұл парамагнитті бөлшектердің электромагнитті сәулелерді резонансты түрде жұту құбылысы. ЭПР құбылысын ресей ғылымы Завойский және ең бастап кеттік осыны көрсетіп 1944 жылы ашқан. Электронны механикалық және магниттік моменттері. Магниттік өрісті берген кезде жүйедегі төмендеу алынады де, өріс бағытындағы магниттік моменттік белгілі мәндерге ие болады. Деңгей энергиясы ыдырайды. Ондағы туындайтын деңгейшілердің ара қашықтығы өрістің кернеулігіне тәуелді болады. Енді мына жердегі мына формула сіздерге белгілі. E-1 - E2 тең болады дельта Е дейміз. Бұл дельта дегеніміз өзгерісті білдіреді. Бұл тең болады G
бета аш. Магнитке ядролық магниттік резонансы қарастырып кеттік бұл формуланы. Мұндағы жаңағы G деген спектроскопиялық ыдырау факторы, мю бор магнитоны, H дегеніміз өндірістік кернеулігі. Жерде енді мю магнитоны деп отырқ, мұн жерде бетті, бетті арқылы көрсетіп отырқ. Электрондардың денге шелер бойынша таралуы Больцман занына бағынады. Ондағы деңгейшелердің толық тұрылуы келесі өрнеке өрнек арқылы анықталады. Алдарыңызда тұрған мына өрнек. N1 бөлінген N2 тең болады. Экспоненті минус дельта E бөлінген КТ. Егер үлгі жиелігі ню айнымалы магниттік өрістің әсеріне ұшыраса, онда мына алдағылы жаңағы берілген формуладай болады. Резонанс пайда болады деген сөз бұл. Осы кезде көршілес деңгейшелер арасында ауысулар индукцияланады. Бұл жағдайда кванттың ашню сіңірілуі мен шығарылуы мүмкіндігі тең болады. Көбіне айнымалы өрістің энергия резонанстық сіңірілуі басымырақ өтеді. Өйткені Больцманның таралуына сәйкес төменгі деңгейде электрондар саны артады. ЭПР спектрінің негізгі параметрлері интенсивтік резонанстық сызықтың пішіні мен ені, G-фактор, жұқа және асқын жұқа құрылымы болып саналады. Іс жүзінде сіңіру қисығының бірінші туындысы жиі, ал екінші сиректеу тіркеледі. Бұл қисықтар алынатын мәліметті айқындап, сезімталдылықты арттыруға мүмкіндік береді. Әрбір электрондық спин өзінің аумағынан аспайтын басқа электрондардың тұрған жерінде өрістің пайда болуына, аш өрістің резонанстық мәнін реттеп, сызық өнінің кеңеуіне себепші болады. Ландиннің спектроскопиялық ыдырауы G-факторы мұнаған тең. G тең болады. Бір қосылған алдаңыздағы мұна формула. Бұл жерде L, S, I деп тұрғанымыз орбиталдық спиндік қозғалыс мөлшерінің толық моментіне сәйкес кванттық сандар. Жұқа құрылым жаңаға атап кеткен. Құрамында бірден көп жұптасқан электроны бар парамагниттік иондардың ЭПР спектрінде туындайды. Мысалы, S 2-ден 3 бар ионға тұрақты магнит өрісін бергенде 2S плюс 1 деңгейше түзіледі. Онда бос иондардың ара қашықтығы бірдей. Кванты сіңіргенде бір резонанс байқалады. Иондық кристалда, ондағы кристалдың өрістің бірдей болмауынан спиндік жүйедегі деңгейшілер аралықтары әр түрлі болады. Нәтижесінде электромагниттік сәуле шығаруды сіңіру өрістің әр түрлі мәнінде жүреді. Бұл ЭПР спектрінде үш резонанстық сызықтың пайда болады. Аса жұқа құрылымы. Аса жұқа қабатының өзара әрекеттесуін екі типке бөлінеді. Анизотропты ядро мен жұптаспаған электронның диноль-дипольдік әрекеттесуімен байланысты. Изотропты ядро нүктесіндегі жұптаспаған электронның спиндік тығыздығы нөлге теңелгенде туындайды. Бірінші теттегі әрекеттесу ядромен электрондық қосатын сызыққа және магниттік өріс бағытының арасындағы бұрышқа тәуелді. Оның шамасы. Алдарымызда мына формула арқылы көрсетіп қойдық. Сонымен электрондық парамагниттік резонансты қалай деп түсінеміз? Бұл толқынның резонанстық жиілігі кезінде сыртқы магнит өрісіне енгізілген
парамагниттік бөлшектер жүйесінің орны толтырмаған спиндер бар электрондар. Электромагниттік толқындардың энергиясын жұтуының кенет арту құбылысы деп түсінеміз. ЭПР-ға негізделген әдістер зертханалық тәжірибеде кең қолданылады. ЭПР радиоспектроскопия әдістеріне жатады. Өйткені оны бақылау үшін электромагниттік толқындардың радиожиілікті диапазондағы сәулелер қолданылады. ЭПР арнайы құралдар. Ол радиоспектрометрлер көмегімен тіркеледі. На алдарыңыздағы тұрған мына суреттерді көрсетіп отырмын. ЭПР-ді тіркейтін құралдар. ЭПР-ді қолдану. ЭПР-дің спектрлерін зерттеумен анықталады. ЭПР спектрі деп электромагниттік толқынның жұтылу қуатының сыртқы өрісті магнит индукциясының шамасының тәуелділігін айтады. Үлгінің атомдары мен молекулалары арасындағы өзара әсер неғұрлым күшті болса, электронды парамагнеттік резонанс спектрлері соғұрлым енді болады. Бөлшектер арасындағы өзара әсер неғұрлым әлсіз болса, ЭПР спектрі соғұрлым жіңішке болады. Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар!